Сәлем, достар! Бұл ревью біз бастаймыз. Егеспен басталған Евровидение. Төрткіл дүние асыға тосқан сайыз жанжалмен басталды. Енді екі жыл отыр оңай ма? Тоқтап қалуға хақым жоқ. Мәдина Садуақасова тағы бір клиптің түсірілімін бастады. Сор маңдай Кэти Перри. Селена Гомеспен әуелі болған Орландо Блум әншіндің көзіне шөп салды. Алаш Прайд турнирінде 40 секундта таяқ жеуден спортшылар өзара рекорд орнатты. Понимаете, как бы наши штрафовали? Дико извиняюсь. Спасибо. Кентал жанжал ортасында қалды. Әншінің ашуын келтірген кім? Қазақ өнері күні кеше Болат Сыздықовты жер қойнына тапсырды. Қайғыдан қабырғалары қайысқан достары мен үзеңгілестерінің көңіліне демеу болар, жалғыз дүние музыканттың мәңгі өлмес әндері. Сазгердің артында қалған мұрағандай, достары еске алып шығармашылығын әрі қарай дамыту жолында атқарылатын істермен бөлісті. Өзінің бақилық болуымен өнер әлемін жетімсіретіп кеткен Болат Сыздықов алдағы айдың 21-інде 60-қа толуға жетеді. Үлгермеді. Сумажал әзірлеп қойған талай туындысын шығаруға да үлгертпеді. Точно не скажу, мы с ним встречались. Таяуда ғана жүздескенімізде өзінің үнтаспасын әзірлеп жатқанды. Поп, джаз-рок бағыттарында инструменталды жинақ болады деп жоспарлап жүрді. Сол альбомға енгізілер бір дүниені жасайық деп қолқалаған болатынмын. Ол керісті. Тек күнде ертеңмен жүргенде ол ортамыздан кетіп қалды. 16-сында-ақ туған жері Қарағандыдағы филармония жанынан құрылған Гакку ансамблінің белді мүшесі ретінде ел аралады. Қазақ өнерін әлемге танытты. Гүлдерге келу неде сол толағай таланты сеп болғанда. Роза Рымбаева, Батырхан Шүкеновтермен иық тірестіре жүріп, арай жұмында да қызмет атқарды. Бүгінгі атағайға жеткен студияның да негізін өзі қалағанды. Топ Мәскеуде таныла бастаған тұста өз алдына мюзиколаны құрды. 12 жасында гитараны қолына алып еді. Соңғы демі қалғанша аспабын қолынан тастамады. Менің өмірімде Болат болмаса, мен Карина Абдуллина ретінде қалыптаса алмас едім. Біз бір бүтін болдық. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Болат Мұрадұлына тосыннан келген ажал көпшілікті есеңгіретіп, қабырғасын қайыстырып кеткені рас. Мәңгілік сапарға аттанғанына әлі күнгі көпшілік сене алмайды. Сондықтан да өзі кетсе де көзіндей болып қалған музыкасы халықпен бірге өмір сүре бермек. Мюзиколы мен Карина Абдуллина барда оның музыкасы тоқтамайтын шығар. Басталған істі жарты жолда қалдырып, тастап кететіндердің қатарында Карина жоқ. Сондықтан Болаттың әуендері әлі бізбен бірге ұзақ уақыт бойы болады. Біз музыканттар бір жағадан бас бір жеңнен қол шығарып, оның шығармашылығын әрі қарай дамытуға дайынбыз. Әріптестеріме жиналып, еске алу кешін өткізейік деп ұсыныс тасталса, ешқайсының бас тарта қоймасына сенімдімін. Оның үстіне Карина да жұмысты аяқсыз қалдырмас. Музыканттың артында қызы Диана мен қос немересі қалды. Оның үстіне қазақтың ән қоржынын байытқан туындылары тағы бар. Сондықтан нар тұлға өшпес ізін қалдырды деп нық сенім. Мен айталамыз. Кіл мұқтыдан кім мұқты? Евровидение 2016 жалауын көтеріп, жартылай финалда 100-ден жүріктерді де анықтап үлгерді. Тек дүйім жұрт асыға көткен әндода жанжалмен басталды. Сахна сыртындағы бей-берекет қатысушыларға қолайсыздық тудырып қана қоймай, кейбірін жарыс жолынан тайдыруы мүмкін. Анастасия Стоцкаяның әлеуметтік желілерге өстігі Сергей Лазеровты сайыс алаңынан аластата жаздады. Әділ қазылар алқасына мүшелік ету мәртебесі бұйырғанын жаһанға жариялағысы келген сылқым дайындық барысымен қатысушыларды бағалау сәтін перископ арқылы көрсетемін деп сөгіс алды. Сережа үшін қатты қобалжыдым. Ақмақтығымның зиян тиіп кетер деп қорықтым. Бәріңізден сол үшін кешірім сұраймын. Қазір алаңдауға негіз жоқ. Ол жеңіп шығуға нағыз лайықты қатысушы. Байқаудың ережесіне пысқырып та қарамаған әншінің кешіріміне иліккендер жоқ. Төрелікпен алып тастаған ұйымдастырушылар ірі көлемде айыппұл салмағанымызға қуаныңыз деп шығарып салды бекешті. Абырой болғанда бұл шикілік Сергей Лазаревке зиянын тигізе қоймады. Ол тіпті гранд-финалға жолдама алып сүйіншілеткен хабарын жеткізді. Достар, басты арманым орындалды. Біз басты сайысқа жолдама алдық. Бұл орындауым көңілімнен шықты. Енді абыройды қолдан бермеспін. Қорытынды мәреде бақсын айтындардың екінші жартысы ертең іріктеледі. Ал жеңімпаз 14 мамырда анықталмақ. Швеция оқ бойы озық шыққан елге Евровидениені өткізу құқығын табыстайтын болады. Адима Сейфулла, ревю жаңалықтары.
Ресейдегі хоккейден өтіп жатқан әлем чемпионатында Қазақстан құрамасының матчтары ең көп жанкүйерлер жиналатын үздік ойындар бойынша екінші орында тұр. Ал Санкт-Петербург пен Мәскеудегі хоккей құрамаларының жекпе-жегінде Ресей көрермені ең көп команда атанды. Әзірге біздің жерлестеріміз екі ұпаймен А тобында жетінші орынды қанағат етуде. Естеріңізде болса, Қазақстан Швейцарияны 3-2 есебімен ұтып, Ресейге 6-4, ал Норвегияға 4-2 есебімен жол берген еді. Төртінші турда, яғни бүгін, отандастарымыз Швейцариямен мұз айдынында бақ сынайтын болады. Аралас жекпе-жек Қазақстанда пайда болғалы жанкүйер біткен мұндай кешті көрмеген анық. Алматыда өткен Алаш Прайд халықаралық турнирі ең қысқа нокауттар мен күтпеген сенсацияларға толы болды. 40 секундта қарсыласын қалың ұйқыға жібергендер тіпті мол. Жұдырықты жігіттер майданына куәгер болған Серік Ноянбайұлы баяндайды. Бұл жолы 8 бұрышқа дебютанттармен қатар тысқа қан палуандар да шықты. Жұдырықты жігіттер майданынан көрермен ұтымды соққыларымен тартымды жеңіс күтетіні белгілі. Көптің тілеуі қабыл болып, жанкүйер қысқа нұсқа нокауттардың куәсі болды. Ташкенттік Жасур Анарбаевты 8 бұрышта тер шығармай ұтқан қазақстандық бүркіт болатын. Ол да нокауттар кешінен құр қалмауды мақсат етсе керек. Осы жарысқа 2 апта осы Алматы қаласын дайындалдық. Бойға деген ешқандай план болмады. Главное шығып төбелесу. 10 минут, 5 минут, 2 раунд төбелесем деген ой болды. Қырғызстандық жас күш командасының өкілі Бекболат Тампоға қысқа уақытта октагондағы мықтылығын альфалық Руслан да мойындатты. 70 келі салмақтағы Алаш Прайдтық екі мықтының арасындағы жартылай финал тартысты болды. Қолымен аяғының ептілігіне сенген жас Еркін Дәрменов азулы алтын жолбарысқа партерде есе жіберіп алды. Алаш Прайд командасының өкілі әлі ұтылып көрмеген Жасур Расымбетовтың шаруасын Төбет командасының жігіті 40 секунд ішінде бітірді. Бұл негізі күтпеген жағдай. Мен нокаутты ауырту әдісімен емес, әдемі соққы арқылы жасағым келді. Бұл көрерменді қатты қызықтырады. Ендігі кезек ауыр салмақтағы алыптарға да жетті. 93 келілік эстониялық Марк Дронды 24 секундта қылқындыру әдісі арқылы ұтқан Егенбердиев елді бір серпілтіп тастады. Ол менің боксшы екенімді білді, сондықтан күреспен мені партерге ауыстырып ұтамын деп жоспарлады. Оны қылқындырып ұтуға жалғыз мүмкіндік болды, мен оны толық пайдалана білдім. Жанкүйер салмағына қарай сылбыр жекпе-жек болар деп болжаған еді. Алайда Алаш Прайдтың өзбекстандық легионері Хан Тураев белоруссиялық Павел Левконо тіпті қиналмай жеңді. Елу жеті келі салмақ дәрежесіндегі Алаш Прайд гран-при сегізігіне арналған чемпиондық белбеуді кім тағынады дегенде жұрттың болжамы сан алуан болды. Арман Ашимов пен Шыңғыс Қайрановтар финалға дейін талай мықтыны шаңғап тұрған еді. Үш раундтық текетіресте шақ қазақтың айы оңынан туды. Мен негізгі дайындығымның көбін шетелдегі қарсыластарыма арнайтын едім. Арман деген өте тәжірибелі, өте мықты спортшы. Бірақ мен оны жеңсе де мен ренжімеймін ғой деген қате ой болды да сөйтіп мен әлсіздік танытып қалдым. Серік Ноянбайұлы, Дәурен Мерғалиев, Ырыспай Ақы, Шривен жаңалықтары. Нұрмұқасан тобы жұдырықты жігіттерді жігерлендіру үшін жазылатын патриоттық әнін Алаш Прайд арландарының алдағы айқасында айтып беретін болар. Десек те дуэт мүшелері бүгінде жеке әншілікке ден қоя бастағансында. Мәселен, Мұқасан күні кеше ғана Инстаграм парақшасында өзінің орындауындағы «Байқамаймыз» деп аталатын туындының тұсауын кесті. Бірақ бұл топ тарайды деген сөз емес. «Байқамаймыз» кешегі жас баланы. Жігіт болып қалай өскені. Шығармашылығын шыңдау жолында Мәдина Садуақасова да тынбай еңбек ету үстінде. Осыдан екі ай бұрын ғана «Сезім қайда» деп аталатын әнге бейне баян таспалаған әнші қазіргі таңда тағы бір клиптің түсірілімін бастап кетті. Бұл видеодағы Мәдинаның образы білуімізше бұрын соңды болмаған. Бұл ән осыдан бір жыл бұрын шыққан болатын. Сол ән қалай шықты, мен осы бейнеклипті міне түсірем, әне түсірем. Шынында айтайын, жасырмай қояйын, бір үшеу ма төрт па режиссермен кездесіп, осы әнге осылай жасаймыз, осылай жасаймыз деп жоспар құрып, бірақ болмай қалған болатын. Бұл жолы Мәдина болмай қалған жұмысты қайтадан қолға алып аяғына дейін жеткізбек. Жақында ғана жаңа клипін тыңдарманға ұсынған Садуақасованың соңғы уақытта дәл осылай тынымсыз еңбек етуіне декреттік демалыста орын алған шығармашылық үзіліс себеп болған. Екі жыл отыру оңай ма?
декреттік демалыста, әрине, баламен отырғаннан кейін шаптанасың, көп дүние жасағын келеді. Бір ерекше бір серпіл саласың, бір серпініп, бір жақсы керемет, бір өзгеше бір дүниелер жасағын келеді. Мәдина бұл бейне баянның өзгеше боларына сенеді. Жұлдызым деп аталатын әнге клип түсіруді қолғалған ол жаңа видеосында бірнеше образ ғейнетін көрінеді. Енді бұл тек қана сіздердің көріп жатқандарыңыз бір ғана образ. Әлі 4 образ болады. Мынаның әр қайсысы мына костюмнің айнадан кесіліп кәдімгідей жасалған. Бұл деген бір айда істелінген костюм шығар. Сондай-ақ әнші соңғы 2 айын хореографияға арнаған. Осы уақытқа дейін орнынан табжылмай тұрып ән салатын Садуақасова кәсіби бишілердің кеңесіне жүгінудің өзіндік себебі барын айтады. Сахнаға алғаш рет бейне клипте өзімнің бір бейімді ұсынғым келеді. Сондықтан да билейтін Мәдина Садуақасованы көрерсіздер, құдай қаласа. Ақшамдар жанып жанып аспанда жанып жанып ғажайыпқа бөлейді түнгі шырай. Серік Қазаязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары. Ал біз жалғастырамыз. Нағыз махаббаттың оты менің жүрегімде де тұтанды деп бүркін аспанға лақтырған Кэти Перридің қуанышын Орландо Блум су сепкендей басты. Патилердің біріне жалғыз өзі бас соққан актердің таңдауы Селена Гомеске түсіпті. Сырт көзден жасқан баған екеудің ашық аймаласуы Кэтидің құлағына жетті мекен. Кэти Перри үшін жанымды қиюға әзірмін деп көсілген Орландо Блум тіпті үйлену туралы ұсыныс жасамақ деп шулаған етті инсайдерлер. Дегенмен актердің сезімі жанбай жатып ақ сөніп үлгерген сында. Лас-Вегаста концертін өткізген Селена Гоместі қолдауға келіп, ақыры сылқымның құшағынан табылған Блум мырзаның әрекеті көпшілікке бас шайқалтпай қоймады. Тұрақсыздығын сын садағын әліп, жерден алып жерге салып жатқандар жетерлік. Тек әзірге үнсіз отырған махаббат үштігінің бас кейіпкерлері ғана. Кэти үшін бұл әрекет арқасына қадалған қанжармен тең болса, Бейонсе күйеуінің көңілдестерінің көптігіне ет үйреніп үлгерген. Опасыздығына көз жұма қарап, шаңырағын шайқалтпауға тырысып ақ еді. Мұнысынан түк шықпаған сында. Енді Джей-Зидің некесіз туылған ұлы бар анықталуда. Ванда Саттервейт рэперге сенің ізбасарың деп таныстырған бозбаланың жасы 22-ге толып қойған. Арнайы сараптама жасатып, әкесі екенін анықтамақ қағылшынып отыр. Бірақ бұл оқиғаның бас қаһарманы Джей-Зи ғана әзірге жұмған аузын ашқан жоқ. Гвен Стефани мен Блэк Шелтон керісінше махаббаттарын төрткүл дүние жұртшылығы алдында дәлелдеп әлек. Әуелі ғашықтар ағашына есімдерін ойып жазып, сәл кейін қосыла ән шырқат. Свифттің де дүниесі түгел. Әнші Келвин Харрис-тің махаббатына бөленіп қана қоймай, ең табысты жұлдыздар көшін бастады. Қос жыл қатарынан бұл тізімде оқ бойы озық шыққан бикеш үнтаспасының рекордты көлемде сатылымынан өткізген турнелері мен концерттерінен мол қаржы жинаған. Екінші сатыға Адель жайғасыпты. Дженнифер Лоуренс жеке қазынасын толтырудан әріптестерінен көшілгер қалып қойса да, қызылгілем салтанаттарында омақаса құлау жағынан өзгелерге шаң қаптырып келеді. Бұл жолы Люди Икс апокалипсис картинасын таныстыру кешінде етегіне шалынып қалды. Абырой болғанда демеп жібергендер жанынан дер кезінде табылыпты. Адима Сейфулла, Ревью жаңалықтары. Дженнифер Лоуренс қызыл кілемде құлап, ыңғайсыз жағдайға тап болса, Кенталдың шығармашылығында жанжал. Әнші кезекті клипінің түсірілім алаңын әзірлеп, жұмысқа кірісер сәтте ғимаратта бейтаныс әйел шу шығарып, кедергі келтірген көрінеді. Болған жайды тілшіміз тарқатсын. Бұл клиптің алғашқы күні белгіленіп, түсірілім тобы жиналғанда тосыннан құйған ақ жауын Кентал мен Санданың жұмысына кедергісін келтірген болатын. Бұл жолы шығармашылық ұжым екінші мәрте бел буып отыр. Алайда сәтсіздік әлі де жалғасуда. Келісілген ғимарат қызметкерлері тосыннан өзгерістің енгенін айтып, түсіруге тыйым салған. Это же чревато штрафами. Вы понимаете, как бы наши штрафовали? Дико извиняюсь. Спасибо. Бастықтар рұқсат берген. Ең соңында бірдеме қалған ба, бірдеме түсінген жоқ па, сөйтіп бізді осы жерден қуып жатыр. Енді басқа жерге барамыз, енді үшінші реттен көреміз енді. Мүмкін осы үшінші рет құтты болады.
Якентал алған беттен қайтар емес. Осылайша түсірілім тобы келесі локацияға бет алды. Талғат пен Санда жаль деп аталатын әнге бейнебаян таспалау үшін түрлі қиындықты бастан кешкенімен, олар бұл клипте жанұя құрып шаңырағы тез шайқалған жастардың өмірін көрсетуге асық. Ажырасу статистика жоғары, үйлену статистикадан. Сөйтіп, біз осындай мағыналы клип түсіріп атырмыз. Бәрі бізге қарап ойлансын, асығыс өткені ол жамандық қой. Клиптің сюжетіне сүйенсек, отбасын құрған екі жастың соңында тағдыры тоғыспайды. Ал олардың ортасында сәби бар. Клипте бүлдіршінің рөлін интернет жұлдызы Дина сомдайды. Санда екеуміз бір ай болды ма, осы қыздың үйіне келіп, әңгімелесіп, бауыр басып қалдық та бір-бірімізге. Сөйтіп бір ай өтті. Ол бізді жақсы көреді. Өзі ақылды, өзі дарынды қыз мен үшін. Сіздер байқаған боларсыздар, мен әлі образдан шыға алмай тұрмын. Клиптегі кейіпкерімнің бұрынғы күйеуі кездейсоқ кезігіп қалады, ал олардың ортасында бала бар. Өмірде бұдан артық қиыншылық жоқ шығар. Женщина, когда реально. Раз, два, три. Значит, Дина меня увидела, обратно вас давай. Иди ко мне. Ал өкінішке толы өмірді суреттейтін бейнебаян жақын күндері көрерменге ұсынылатын болады. Серік Қазаязбаев, Рыспай Ақыш, Ревью жаңалықтары. Ал Алматыда өткен Потап пен Настяның концертінде көрермендер әнші мен тыңдарман арасындағы нағыз махаббатқа куә болды. Топ мүшесі Потап концерт барысында өзінің табынушыларына деген алғысын ерекше жеткізген. Оңтүстік Астанада өткен кеште өнер иесі егде жасқа келген әжейді құшағына қысып, құшырлана сүйіп, дүйім жұртты қыран топан күлкіге қарық қылған көрінеді. Біздің топқа деген тыңдарманның тартуы ешқашан таусылған емес. Өйткені Потап пен Настя халықтың сүйікті жұмы. Олардың ыстық ықыласынан бөлек концерт барысында ұсынған түрлі тәттілері көңілімізді көтерді. Сондықтан алматылық көрерменге шын жүректен алғыс айтқым келеді. Алматы облысында спорттық стилде жабдықталған әрі сәнделген автолар жарыс жолына шықты. Баршасының мұраты жанға ұнар жылдамдық пен көз тартар дрифт көрсетіп, көрерменді тәнті ету. Бұл талаптарды қатырып орындасаң, сен чемпиондар тізімдесің. Бір қызығы, бұл күні күлгін авто мінген қыздан талайы жүрексінді. Қазақстан мен Қырғызстанды 40 пилот бұл доданың дүбірін асырамыз деп келгені анық аңғарылды. Бұл жолы жарыс жолы аса қиын этаптардан құралған еді. Жүргізушілер тректе жұптасып сайысқа түсіп, артынан орындарын ауыстыруы тиіс болды. Былтырғы жылмен салыстырғанда бұл қатысушылардың саны артқан. Уақыт өткен сайын сайыскерлер көлікті жақсы жүргізуді игеріп келеді. Тіпті кейбір тәжірибелі пилоттардың жолына тұсау болатын мықтылар да бар мұнда. Көліктердің мүмкіндіктері нағыз бәстігетін түс екенін жиылған жұрт жақсы ұғынады. Дрифт жасауда шебер әрі қара жолда патшалық құра алатын автомобиль көптің көзайымы. Жастардың 90% менде жаттығады. Менде барлығын жақсы танимын. Мен тіпті кімнің жеңерінде айтар едім, бірақ мұны сайыстың өзі көрсетсін. Күлгін көлікті тізгіндеген жұмбақ ару көптің көзіне бірден түскен болатын. Оның тректегі өнерін әсіресе жігіттер қауымы асыға күтті. Нәзік жандылардың бір өкілі барша жүргізуші жігіттерге өзін шындап дәлелдеуге келген сияқты. Мен дрифтті бұрыннан ұнатамын. Бұл адреналин сыйлайды. Әйелдің рүлде отырғанына менсінбейтіндерге талай нәрсе дәлелдегім келеді. Сары шашты қыз намысын қолдан берген жоқ. Тіпті тысқақан пилоттың кез келгенін тректегі дуэльге шақырудан тайсалмасын байқатты. Автоны тақымдап ерекше әсерлердің ізімен жүру пилот үшін қалыпты тіршілік. Ал қыздардың қатарға қосылуы бұл спортты дамытпаса кейін шегермесі айдан анық. Тек Ноенбайлы, Ғани Қалауов, Ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Көріскенше аман. Сау болыңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған Ламода интернет дүкені.